Пәкістанның Кветта қаласында бірнеше шабуылдан 13 адам қаза тапты. Ланкестік әрекеттердің бірі елдегі Жамиат Улем Ислам Фазлы партиясы көсемі өткізген жиыннан кейін болған. Саясаткер өзінің бронды көлігіне жақындай бергенде бір жанкешті өзін-өзі жарып жіберген. Салдарынан 3 адам мерт болды. Партия басшысы аман қалды деп хабарлады Associated Press агенттігі. Бұған дейін белгісіз бір топ адам көшедегі автобусқа оқ жаудырды. Одан 8 бейбіт тұрғын көз жұмып, тағы 2-і жарақат алған. Осы шабуылдан кейін жергілікті полиция қызметкерлері жақын маңайдағы жерлерді тексеруге шыққан. Сол кезде мотоцикл мінген біреу тәртіп сақшыларының жанына барып, қолдан жасалған бомбаны іске қосқан. Жарылыстан 2 адам қайтыс болып, 12-сі түрлі жарақат алды.